Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай? Біз сіздер ме 5-ші сынып оқушыларына арналған математика оқулығы авторы Әбілқасымова. Осы оқулықтың 24-ші параграфы аралас сандарды қосу деген тақырыпты қарастырамыз. Және сонымен қоса осы тақырыптың есептерін шығарылуын қарастыратын боламыз. Сонымен аралас сандарды қосу. Аралас сандарды қосу үшін 1-ші аралас сандарды бүтін және бөлшек бөліктердің қосындысы ретінде жазу керек. Yani mınada misal, mınada iki aralassan berilgen, olardı kosu üçün bütün bölükpen bölşek bölüktün kosundısı türünde jazu kerek. Ekinşi, bütün jäne bölşek bölüklerin bölük kosu kerek. Yani bütün bölügüne bütün bölügün, bölşek bölügüne bölşek bölügün, bölük bölük alıp kosu kerek. Eger kosundanın mänindegi bölşek bölük burş jay bölşek bolsa, bizde mine jine burş jay bölşek şıgıp tur. Eger osınday burş jay bölşek şıgatın bolsa, onun bütün bölügün ayırıp, yani mina bölşek burş bölşek çıktı onun bütün bölügün ayırarız yani aralas sanga keltiremiz sonra bütün bölügün ayırıp bütün bölükke kosu kerek yani mina bütün bölüge ayrılgan mina bütün bölükke kosuladı eken kajet jağdayda bölşek kıskartıladı eger kıskartuğa keletin bolsa onda kıskartamız çıkkan kosundunu aralas san türünde jazu kerek en soñğı mäni aralas san türünde jazıladı sonimen мысалын қарастыратын болсақ, толығымен 2,24-тен 7 қосылған 5,38-тен 29. Сонымен біз мына жерде аралас санды қосу ережесі бойынша, алгоритм бойынша айтып өттік, иә? Бүтін бөлігі мен бөлшек бөліктерін қосындысы ретінде жазып, бүтін бөлігіне бүтін бөлігін қосамыз дедік, бөлшек бөлігіне бөлшек бөлігін қосамыз дедік. Яғни, мына жерден ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімі 96. 96 болғандықтан біріншісінің бөлімі 96 болсын тоқтаушы көбейткіш 4-ке алымында бөлімде көбейттік. Нәтижесі мынандай сан шықты, жай сан, жай бөлшек. Екіншісін тоқтаушы көбейткіші 3-ке көбейткенде нәтижесі былай шықты. 2-ке 5-ті қосқанда білесіздер 7 шығып тұр. Енді осы жерден 7 бүтін, жақшаның ішін орындаған кезде ортақ бөлім 96 бөлімдері бірдей алымын алымын қосқанда 115 шықты. 96-тан 115 деген бұрыс бөлшек бүтін бөлігін айырдық. Yani 115'ten içinde 96 bir let kesilse, onda olsa 1 bütün 96'dan, 2'nin kuvveti 96'dan, 115'ten alpsağında 19 kaldı. Nəticəsi 1 bütün 96'dan 19. Yani dostların altında 1 bütün de, buna 7 bütün de kostuq da, 8 bütün 96'dan 19 deyip yazdık. Ki jadada esipter mınanday türmen gana berliyedi. Bunday türmen gana berilgen jadayda, buna bütün bölügüne kosladı. Ki jadada buna bütün bulmasa, jay natural sammen, жай бөлшектің қосындысы тұрса, онда натуралсан бүтін болып алдына жазыла салады. Сонымен осыны қысқаша түрін алып қарайтын болсақ сонда. Мынада екі аралас санды қосқан кезде бүтін бөлігі 2-ге 5-ті қоссамыз 7 міне. Сосын бөлшек бөлігін ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімі 96. Алымдарына тоқтаушы көбейткіш 4 пен 3-ті. Мына жерге 4 беріледі. Мына жерге 3 беріледі. Сосын көбейтіп қосқан кезде нәтижесі 115 болады. Сосын бүтін бөлігін айырамыз да, міне мынандай алдыр. Ең соңғы нәтижесі мынаны шығарады екенбіз. Есеп шығару барысында біз мынаның барлығын ойша есептеу керек. Нақты жазылатын есеп шығару уақытында алғашында нақты жазылатын ол есептің берілгені және мына есептеулер нақты жазылады. Әбден біз машақаттанып, есепті шығару жүйесін қалыптасып алғанша. Есепті шығару жүйесін қалыптасқан енді әрине бірден мына жерден мына соңғы жауапты шығаруға болады екен. Енді біз сіздермен қазір есептерді қарастырайық. Сонымен қарастыратын есебіміз нөмір 455 қосындыры мәнін табыңдар дейді. Нөмірі 455-ші есеп 1-ші тапсырмасы 3 қосылған 7-ден 1 натурал санға жай бөлшекті қосам бұл 3 бүтін сан бөлшектің алдына жазылады да 3 бүтін 7-ден 1 деген мән шығады және мен ол жөнінде мына жерде айтқан болатынмын иә егер мына жерде бүтін болмаса 7 құралына жазылады да, мына жай бөлшек тіркеліп жазылады соған деп.
Келесі екінші тапсырмасын қарайық. Екінші тапсырмасы 6 қосылған 5,9 6 бүтін сан, ол мынаның алдындағы бүтінге қосылады да, 6 мен 5-тің қосындысы 11,9 болады. Үшінші тапсырмасы 5 қосылған 4,9 5 мына бүтін бөлікке қосылады, өйткені бүтін сан, сонда 9,9 деген шығады. Төртінші тапсырмасы 9,16,13 қосылған 23 23 бүтін сан, ол мына 9 бүтінге қосылады. Сөйтіп барлығы 32 бүтін болады. 32,16,13. Мына жай бөлшек осы бүтіннің қасына тіркеліп жазылады. Сонда 32,16,13 болды. 5-ші тапсырмасы 4,6,2 қосылған 2,6,3 бүтін бөлікке бүтін бөлік қосылады. 6 бүтін болады. Бөлімдері 1-де 6, 6 сол күйі қалады. Алымдарын қосамыз 2-ге 3-ті 5. Мына жағы дұрыс бөлшек. Енші 6,6-5 осылай қалады. Және қысқармайды мына екеуі, иә. Енді 6-шы тапсырмасы. 10,13,9 қосылған 8,13 бүтінге бүтінді қосам 18 бүтін болады. Бөлімдері 1-де 13 болғандықтан 13 сол күйі өзі жазылады. Алымына алымын қосам 9-ға 3-ті қосқанда 12 болады. Мына жерде дұрыс бөлшек және олар қысқармайды. Ендеше нәтижесі осылай қалады. 18,13 болады. 7-ші тапсырмасы 6,16,5 қосылған 2,16,3 6,2 2,2 қосқанда 8,16,5-ке 3-ті қосқанда 8. Енді қараңдар достар, мына бүтін мен мына бөлімін ешқашан да қысқартушы болмаңдар. Өйткені мына жерде көбейту емес, мына тұтас сан. Бұл тұтас сан болғандықтан мына екеуі қысқармайды ешқашан да. Бұл жерде бөлшектің алымы мен бөлімі қысқарады. Егер көбейту тұрса мына жерде, онда қысқаратын еді мына екеуі. Мынандай жағдайда алым мен бөлімі қысқарады. Екеуі 8-ге бөлінетін сандар болғандықтан 8-ге қысқартамын алым мен бөлімін. 8-ді 8-ге бөлгенде 1, 16-ны 8-ге бөлгенде 2. Нәтижесі 8,2 болады. 8-ші тапсырма 2,22,5 қосылған 8,22,15 тең. Бүтініне бүтінін қосам 10 бүтін, бөлімдері 1-де 22, енші 22 өзі қалады. 5-ке 15-ті қосқанда 20. Бұл жерде 22 мен 22 қысқарады 2-ге. 20-ні 2-ге бөлгенде 10, 22-ні 2-ге бөлгенде 11. Нәтижесі 10,11 болып шықты. 9-ші тапсырма 5,40,29 қосылған
40'tan 31 тең. 5 бүтінге 4 бүтінді қосқанда 9 бүтін. Бөлімі екеуінің де 40 болғандықтан ортақ бөлім 40. Алымына алымын қосамын. 29-ге 31-ді қосқанда 60. Бұл жерде 60 пен 40-ты бірінші қысқартып аламыз. Бұрыс бөлшек, сондықтан аралас санға айналдыру керек. Бірақ қысқаратын жағдайда әуелі қысқартып аламыз. Біз қысқартамыз. 2-ді де 20-ға бөлінеді. 60-ты 20-ға бөлгенде 3, 40-ты 20-ға бөлгенде 2. 9 бүтін 2-ден 3 деген сан шықты. 3-тің ішінде 2 бір рет кездеседі. Сондықтан 1 бүтінін айырып аламын да, оны мына 9-ға қосамын. Сөйтіп 10 бүтін болады. Сосын 3-тен 1 бүтінін айырып алғандықтан 2-ні бір рет азайтып тастаймын, сонда 1 қалады. Бөлімі 2. 10 бүтін 2-ден 1 деген сан шықты. Келесі 456-шы есепті қарайық. Өрнектің мәнін табыңдар дейді. Нөмірі 456. Бірінші тапсырмасы. 2 бүтін 61-ден 58 қосылған 1 бүтін 61-ден 12 тең. 2 бүтінге 1 бүтінді қосқанда барлығы 3 бүтін болады. 2 өнім бөлімі 1-де 61, ендеше ортақ бөлімі 61 болады. 58-ге 12-ні қосқан кезде 70. Әжер бұрыс бөлшек болғандықтан бүтін бөлігін айырам. 70-тің ішінде 61 бір рет кездеседі. Ендеше 1 бүтінді айырып аламын да, мына 3-ке қосып 4 бүтін қыламын. Бөлімі 61. Мынадан 1 рет 1 бүтінді айырып алып тұрғандықтан 1 рет 61-ді алып тастаймын 70-тен, сонда 9 қалады. Нәтижесі 4 бүтін 61-ден 9. Екінші тапсырмасы. 4 бүтін 300-ден 121 қосылған 7 бүтін 300-ден 199 тең. Бүтін бөліктерін қоссам 4-ке 7-де 11 бүтін. Бөлімдері 1-дей 300 болғандықтан ортақ бөлімі 300 болады. Алымы 121-ге 199-ді қосамын. Мынан біреуін апарып қосып жүрсем, нәжде 200 болады. Нәжде 120-ні қоссам 320 болады. Тең. Соңғы нөлдерін қысқартайын. Сосын 32 мен 30. 32 екі санды қысқартамын. 2-ді де 2-ге бөлінеді. 32-ні 2-ге бөлгенде 16 қалады. Сонда 30-ді 2-ге бөлген кезде 15 қалады. Сонда жалпы 20-ға қысқартылды мына екі сан. Сонда 11 бүтін 15-тен 16 деген сан шықты. Бөлшек бөлігі бұрыс бөлшек болғандықтан міне алымы бөлімінен үлкен 16. Сондықтан бұл бұрыс бөлшек. Аралас санға айналдырамын, яғни бүтін бөлігін айырып аламын. 16-ның ішінде 15 бір рет кездеседі. Ендеше 1 бүтінді айырып аламын да, мынаған қосамын. Сонда 12 бүтін болады. Бөлімі 15 өзі жазылады. 1 бүтінін айырып алғандықтан 16-дан 15-ті бір рет алып тастаймын, сонда 1 қалады. Нәтижесі 12 бүтін 15-тен 1 болады екен. Үшінші тапсырмасы. 5 бүтін 401-ден 380 қосылған 1 бүтін 401-ден 127. Бүтін бөліктерін қосқанда 5-ке 1 қосылып 6 бүтін болады. Бөлімдері 1-дей
Ендеше ортақ бөлім 401. Алымдарын қосамын. Мынаның 20-сын мынаған қоссам 400 болады. Мына жерде 107. 400-ге 107-ні қосқанда 507. Тең. Мына бөлшек бөлігі бұрыс бөлшек. Bütün bölügün ayıram. 507'nin içinde 401 birlet kezdeseydi. Endişe bir bütündü ayırıp alam da mına 6'a kosıp 7 bütün kıldıramın. Bölümü 401. Bir bütünden ayırıp aldıktan 507'den 401'de birlet alıp tastayım. Sonda 106 degen kaladı. 7 bütün 401'den 106 degen san çıktı. Бұл әрине қысқартуға кесе қысқартамыз. Меніңше бұл қысқартуға келмейтін сияқты. Төртінші тапсырмасын қарайық. 4 бүтін 540-тан 253 қосылған 18 бүтін 540'tan 307 bütün bölüklerin koskanda 4'ke 18'de 22 bütün buladı. Bölümleri 1 dey, enişe ortak bölüm 540. Alımları 253'ke 307'ni kosam. 7'ni kossam 260. Sosun 300'ni kossam 560 buladı. Sonğı nöllerin kıskartıp jübiremiz. Yani 10'a kıskartıldı. 56 men 54. Bül 2 sandı kıskartayık. 2'ge kıskartsam, 56'ni 2'ge bölütüm olsam 28. 54'te 2'ge bölgünüzde 27 degen san şağıttı. Sonda 22 bütün 27'den 28 degen san şağıttı. Жалпы мына 2 санды біз 20-ға қысқартып отырмыз сонда. Мына 0 бар, сонда 2-ге 0-ді тіркеп жазсақ 20 деген санға қысқартылып тұр. Мына бөлігі бұрыс болғандықтан бүтін бөлігін айырам, 28-дің ішінде 27 бірлет кездеседі, енді бір бүтінді айырып алам да, мына 22-ге қосып 23 бүтін болдырам. 23 бүтін 27-ден мынадан бір бүтінді айырып алғандықтан 27-ні бірлет алып тастаймын, сонда 1 қалады. Нәтижесі 23 бүтін 27-ден 1 болады екен. Келесі есеп нөмірі 457-ні қарайық. Қосудың мәнін табыңдар дейді. Бірінші тапсырмасы. 2 bütün 6'dan 1 kosulgan 2 bütün 12'den 5 bütün bölüklerin kossak 2 2'ni 4 bütün buladı. Ortak bölümge keltirem 12 6'a bölünedi. Mine ülken 12 6'a bölünedi. Enşi ortak bölüm 12 buladı. 12'ni 6'a bölgende 2. Mınanın toluk-toluş kubitkişi 2 buladı. 2'n kubitsem 2, oğan 5'ti kossam 7. Nəticəsi 4 bütün 12'den 7 oldu. 2-ci tapsırması. 9 bütün 8'den 3. Kosılğan. 7 bütün 6'dan 5. Bütün bölüklerin kossam 9'a 7'ni 16 bütün buladı. Ortak bölümge keltirem. Bölümleri her türlü. Ülkenin alam 8. 8'in yüzü 6'a bölünmeydi. 8'in eseligi 16 oldu 6'a bölünmeydi. 16'a 8 kossam 24. O 6'a bölünedi. Endişe ortak bölüm 24. 24'ti 8'ge bölgende toluk toluş kubitkiş 3 boladı.
24'tü 6'a bölgende toğuktavuş kubitkiş 4 balada. 2'nin kubitçisi 9, 2'nin kubitçisi 20. 9'a 20'ni kuskanda 29 balada. Bülşek bölüge burs boğanduktan bütün bölügün ayıram. 29'ın içinde 24 bir let kezdeseydi, sonduktan bir bütün de ayır balamda 16 bütünge kosup 17 bütün kuduram. Bölümü 24 soğuyu kaladı. Bir bütün ayır bağındıktan 29'dan 24'te bir let alıp tıstayım. Sonda 5. Neticesi 17 bütün 24'ten 5 buladı eken. Üçüncü tapsırması. 5 bütün 10'dan 1 kosılgan 8 bütün 8'den 3 teng. Bütün bölüklerin kosamız 13 bütün. Ortak bölümge keltiremin. Ülken 18'ge bölünbeydi, 20 bölünbeydi, 30 bölünbeydi, 40 bölünedi. Ortak bölüm 40. 40'ta 10'a bölgen kezde 4. 40'ta 8'ge bölgen kezde 5. Nejden 4, nejden 15. Kosunuz 19. 13 bütün 40'tan 19 çıktı. 4'nşi tapsırması. 6 bütün 15'ten 2 kosılgan 42 bütün 25'ten 18. 6'a 42'ni kosqanda 48 bütün. Ortak bölümge keltiremin. 2'de 5'ke bölünet. 5'ke bölsem 5. 5'ke bölsem 3. Najaqtın toluqtavuş kubitkişi 3 boladı. Najaqtın toluqtavuş kubitkişi 5 boladı. Бесті 15-ке көбейтсем 75, 3-ті 25-ке көбейтсем 75, яғни ортақ бөлім 75 болды. 2-ін көбейтсі 10, да жерде 24, 2 сойда 3, ойдағы 2 мен 54, 54-ке 10, 64. 48 бүтін 75-тен 64 шықты. 5-ші тапсырмасы. 5 бүтін 18-ден 3. Қосылған 18 бүтін 27-ден 1. 2-інің қосындысы 23 бүтін. Ортақ бөлімге келтіреміз. 2-де 9-ға бөлінеді. Нәжеде 2, нәжеде 3 9-ға бөлгенде. Нәжақтың толықтауыш көбейткіші мынау 3 болады. Нәжақтың толықтауыш көбейткіші мынау 2 болады. 3-ті 18-ге көбейтсем 54, 2-ні 27-ге көбейтсем 54. Ортақ бөлім 54. 2-інің көбейтісі 9, нәжеде 2. Олардың қосындысы 11. Нәтижесі 23 бүтін 54-тен 11 болды. 18. Келесі 6-шы тапсырмасы. 9 bütün 20'dan 3 kosılgan 7 bütün 15'ten 4 teng 9'a 7'ni kosqanda 16 bütün. Ortak bölümge keltiremiz. 2'de 5'ke bölünet. Najerde 5'ke bölsem 4, najerde 5'ke bölsem 3. Najaqtın toluqtavuş kubitkişi 3 bolat, najaqtın toluqtavuş kubitkişi 4 bolat. 3-ті 20-ға көбейткенде 60, 4-ті 15-ке көбейткенде 60, ортақ бөлім 60. 2-інің көбейтісі 9, 2-інің көбейтісі 16, олардың қосындысы 25. 25 пен 62-ге қысқарады, 2-де 5-ке бөлінеді, 25-ті 5-ке бөлгенде 5, 60-ті 5-ке бөлгенде 12 алады. Сонда 16 бүтін 12-ден 5 деген аралассан шығады екен. Жетінші тапсырмасы. 2 бүтін 44-тен 19 қосылған 5 бүтін 66-дан 52.
Bütünlerin kosqanda 7 bütün bölünadı. Ortak bölümge keltiremiz. Mana 22-ge 2 bölünedi. Mana 22 bölsem 2. Mana sanı 22 bölsem 3. Mana jaqtın toqtawış köbeytkişi 3 bölünadı. Mana jaqtın toqtawış köbeytkişi 2 bölünadı. 19 3-ge köbeytsem 27, 3 57. Mana 2-ge köbeytsem 4 104. 104-ge 57-ni qosamın 157 161. Alımı. Bölümünde 3'tü 44'ke 12, 132. 66'ın 2'ke, onda da 132 oladı. Mezirden burs bölçek çıktı. Enişe bütün bölgünü ayır olamın. 161'in içinde 132 1 let kezdesed. Enişe 1 bütün de ayır olamda. Mına 7'ge kosup 8 bütün kullanamın. Sosun 132'den. Madan 1 let 132'n alıp sayım 161'den. Yani 8-8'den kossam 2 yönede 169, nâjde 140. 169'dan 140 talatın basam 29 kaladı. Bu iki yok kıskarmayın ya. 8'ge kubitse masip etedi. Doğuz 8'ge kubitken de gana 2 men ayaqtanadı. Sonuçtan kıskarmayın 29 jaysan. 8 iş tapsırmas. Ot 8 bütün. 26'dan 21. Kosılgan. 14 bütün. 39'dan 34. Teng 38-ге 14-ті қосқан кезде 48 52 бүтін болады. Бөлшек, ортақ бөлімге келтірем. Екеуі де 13-ке бөлінеді. 26-ны 13-ке бөлгенде 2, 39-ды 13-ке бөлгенде 3. Яғни мына бөлшектің толықтауыш көбейткіші мынау 3 болады. Мына бөлшектің толықтауыш көбейткіші ол мынау 2 болады. 3-ті 26-ға көбейткенде 18, 6 78. 39'da 2 көбейткенде онда да 78 шығады. Яғни ортақ бөлім 78. Мына екеуінің көбейтінсі 63. Мына екеуінің көбейтінсі 68. 68-ге 63-ті қосамын. 120. 131. Енді осы жерде мына бөлшек бөлігін қарасақ, бұрыс бөлшек аралассаң айналдырам, яғни бүтін бөлігін айырып алам. 131-дің ішінде 78 бір рет кездесет, енше бір бүтінді айырып алам да, мына 52 бүтінге қосып, 53 бүтін қылдырам. Бөлімі 78. 131-ден 78 бір рет алып тастаймын. Так, мынаған 22-ні қоссам 100 болады. Мынаған 22-ні қоссам 153 болады. 100-ден 153'ten 106 desem 53 kalır sonunda. Nəticəsi 53.78'den 53 oldu. 9-cu tapşırma. 6 bütün 12'den 11 qoşulğan 3 bütün 16'dan 15. Бүтіндерін қосқан кезде 9 бүтін болады. Ортақ бөлімге келтіремін. 2-ді де 4-ке бөлінеді. 12-ні 4-ке бөлгенде 3, 16-ды 4-ке бөлгенде 4. Яғни мына бөлшектің толықтауыш көбейткіші 4 болады. Мына бөлшектің толықтауыш көбейткіші 3 болады. 4-ті 12-ге көбейтсем 48, 3-ті 16-ға көбейтсем 48. Ортақ бөлім 48. Мына екеуінің көбейтсі 44, мына екеуінің көбейтсі 15, 3 45. 44'ке 45'ті қосқанда 89 болады. Мына жерде бұрыс бөлшек шығып тұр. Бүтін бөлігін айырамыз. 89'ның ішінде 48 бір рет кездеседі. Сондықтан бір бүтінді айырып аламын да 9 бүтінге қосып, барлық 10 бүтін қылдырамын. Бөлімі 48 сол күйі қалады. 89'dan 1 let 48'ni alıp sağan kezde 41 degen sanga alat.
Нәтижесі 10.48-ден 41 болып шығады екен. Келесі есеп нөмірі 458. Теңдеуді шешіндер дейді. Бірінші тапсырмасы x азайтылған 2.12'den 7 тең 5.18'den 3. Белгісіз x бұл жерде азайғыш. Азайғышты табу үшін айырманың мәніне азайтқышты апарып қосамыз. Сонда x тең айырманың мәні 5.18'den 3 қосылған 2.12'den 7. Мынадай жағдайда ең үлкені азайғыш болады. Мына екеуі де одан кіші болу керек, аз болу керек. Сондықтан азайғышты табу үшін айырманың мәні мен азайтқыш екеуі қосылады. Яғни қосатын болсам 5.2.7 болады. Ортақ бөлімге келтіремін. 2-ді 6-ға бөледі, 18-ді 6-ға бөлсем 3, 12-ні 6-ға бөлсем 2. Мына жақтың толықтауыш көбейткіші сонда 2 болады. Мына жақтың толықтауыш көбейткіші ол 3 болады. Сонда 2-нің көбейткіші 6, мына 2-нің көбейткіші 21. 6-ға 21-ді қосқан кезде 27. Ортақ бөлім 18-ді 2-ге көбейтем 36, 3-ті 12-ге көбейтем 36. Бұл жерде 27 мен 36 екеуі 9-ға қысқарады, яғни 9-ға қысқартам. 27-ні 9-ға бөлсем 3, 36-ны 9-ға бөлсем 4. Нәтижесі 7.4-тен 3 болды. Яғни бұл теңдеудің түбірі x. 7.4-тен 3 санына, аралас санына тең болады екен. Екінші тапсырмасын орындайық. X азайтылған 26.21'ден 7 тең 100.28'ден 5. Азайғышты табу керек. Ол үшін айырманың мәніне азайтқышты қосамыз. 100.28'ден 5 қосылған 26.21'ден 7. Бүтін бөліктерін қосқанда 126. Екеуі де 7-ге бөлінеді. 28-ді 7-ге бөлгенде 4, 21-ді 7-ге бөлгенде 3. 4-ті 21-ге көбейтсем 84. 3-ті 28-ге көбейтсем 24, 6 84. Ортақ бөлім 84. 2-ні көбейтсе 15, 2-ні көбейтсе 28. 28-ге 15-ті қосам. 15-тің 2-ні барып қосып жүрсем 30. Әжде 13 қалады. 30-ға 13-ті қосқанда 43 болады. Нәтижесі сонда бұл теңдеудің түбірі 126.84'ден 43 болады екен. Үшінші тапсырмасын қарайық. X азайтылған 37.54'ден 17 тең 15.45'ден 16. Азайғышты табу үшін айырманың мәніне азайтқыш барып қосылады. Сонда 15.45'ден 16-ға қосамын 37.54'ден
17'ni. Bütün bölüklerin kosam. Ben öyle şuyun apar kosu şersem, nerede 12 sağladı. Şuyu kosulup, no 40 bat. 40'a 12'ni kosanda 52. 52 bütün. Ortak bölümge keltiremiz. 2 de 9'a bölünet. 45 9'a bölgende 5. Onun ajaqında oqtauşı köbetkişi. 54 9'a bölgende 6. Onun ajaqında oqtauşı köbetkişi. 5'te 54'ke köbetsem 20, 25, 27, 270. Nanın köbetinse 30, 24, 270. Ortak bölüm 270. Köbetim 36, 6, 96. Нәжден 35, 5, 85. 96-ға 85. 85-ні 4-ден қоссам 100. 4-ге кетеді 81. 100-ге 81, 181. Елу екі бүтін 270-тен 181 деген сан шықты. Бұл теңдеудің түбірі 52 бүтін 270-тен 181 деген сан аралас сан болады екен. Төртінші тапсырмасы. X азайтылған 33 бүтін 25-тен 21 тең 42 бүтін 35-тен 17. Азайғышты табу үшін айырманың мәніне азайтқыш барып қосылады. 42 бүтін 35-тен 17-ге қосамын 33 бүтін 25-тен 21-ді. Қырық бүтінге 33 бүтінді қосқанда 75 бүтін болады. Ортақ бөлімге келтірем. 35-ті 5-ке бөлем, 2 бөлем 5-ке бөлінеді. 35-ті 5-ке бөлсем 7, мына жаққа 7 көбейтіледі. 25-ті 5-ке бөлсем 5, мына жаққа 5 көбейтіледі. 2-нің көбейтісі 35, 1 85. Нәжден 7 14 147. 147-ге 85-ті қосамын. 147-нің 15-ін алып 85-ке қоссам 100 болады. Сонда 147-ден 15-ті алған кезде так, 2 132. 132-ге 100 қосқан кезде 200. 32 болады, иә? 85-ке 147-ні қостық. 238 болды. Бөлімі 25 екі сойда 15 17 175. Әрден 35 үш ойда 14 ойдағышпен 175. Осылай болады екен. Так. Енді мына жерден бұрыс бөлшек шығып тұр. Бүтін бөлігін айырам. 232-нің ішінде 175 бір рет кездеседі. Енші бір бүтінді айырып аламын да 75 бүтінге қосып 76 бүтін қыламын. 76 бүтін 175-тен 232-ден 175-ті бір рет алып сайым. 12-ден 5 алған кезде 7. Нан бірін берем 12-ден 7-ні алған кезде 5. Нәтижесі 76 бүтін 175-тен 57 болды. Сонда 4-ші теңдеудің түбірі x тең 76 бүтін 175-тен 57 деген сан болады екен. Аралас сан. Келесі есеп номері 459. Екі ыдыс бірдей көлемдегі сумен толтырылды. Бірінші ыдыстағы судың 7-ден 5-і, екіншісіндегі судың 9-дан 5-і жұмсалды. Сұрақ. Бұл жерде біздің қоятын сұрақ. Барлық ыдыстағы судың қанша бөлігі жұмсалды деп қойсақ болады, иә? Сонда қанша бөлігін жұмсағанын білу үшін бірінші ыдыстан жұмсаған 7-ден 5 бөлікке қосамыз.
Екінші ыдыстан жұмсалған 9-дан 5 бөлікті. Ортақ бөлімге келтіреміз. 7 мен 9-дың ең кіші ортақ еселігі, яғни бұл екеуі өзара жайсандар, екеуінің ортақ бөлікші жоқ. Сондықтан ең кіші ортақ еселігі екеуінің көбейтіндісі 63 болады. Демек, ортақ бөлім 63. Мына бөлшектің бөлімі 63 болу үшін оны толықтауыш көбейткіш 9-ға көбейтеміз. Мына бөлшектің бөлімі 63-ке келтіру үшін оны толықтауыш көбейткіші 7-ге көбейтеміз. Сонда 5-ті 9-ға көбейтсек 45, 5-ті 7-ге көбейтсек 35, 35-ке 45-ті қосқан кезде 80 болады. Бұрыс бөлшек шықты. Бұрыс бөлшекті аралас санға айналдыратын болсақ, 80-нің ішінде 63 бірлет кездеседі. Ондай болса 1 бүтін 63-тен 80'den 63'ті алып тастасак 17 қалады екен. Сонда жауап барлық ыдыстағы судың 1 bütün 63'ten 17 bölüge jumsaldı. Bölüge jumsaldı. Osılay boladı eken. Esep nömer 460'ı qarayıq. Kelesi esep. Ұзындықтары бірдей қызғылт, көк және жасыл түсті жолақ алынды. Қызғылт жолақтың ұзындығының 12-ден 1-і, көктен 6-дан 5-і, жасылдан 9-дан 4-і қиып алынды. Сұрақ. Барлық жолақтың қанша бөлігі қиып алынды? Сондай сұрақ қоятын болсақ, мына бөліктерді қосамыз. Сонда 12-ден 1 қосылған 6-дан 5, қосылған 9-дан 4 болады. Тең. Ортақ бөлім 12 6-ға бөлінеді. 2 болады. 12 9-ға бөлінбейді. Олай болса 12 мен 9-дың ең кіші ортақ еселігін табамыз. Үлкені 12. 12'nin esilikleri 12, 12'ni qossam 24. 24 9'a bölünmeydi. Kelesi esiligi tağı da 24'ke 12'ni qossam 36. 36 9'a bölünedi. Endişe ortak bölüm bizde 36 buladı. 36'nı 12'ye bölgen kezde toqtaş köbetkiş 3 buladı. 36'nı 6'a bölgen kezde toqtaş köbetkiş 6 buladı. 36'nı 9'a bölgende toqtaş köbetkiş 4 buladı. Сонымен мына жерде көбейтіндісі 3, мына жерде 30, 30-ға 3-ті қосқанда 33, мына жерден 16, 33-ке 16-ны қосқан кезде 49 болады. Бүтін бөлігін айырамыз, яғни 49-ың ішінде 36 бірлет кездеседі. Енше 1 бүтін 36-дан 49-дан 36-ны алып тастағанда 13 қалады. Сонда жауабы барлық жолақтың 1 bütün 36'dan 13 bölігі 13 bölігі қиып алынды. Қиып алынды. Келесі есепті қарайық. Нөмірі 461.
Ансамбль мүшелеріне киім тігу үшін мата сатып алынды. Қыз балалардың костюмін тігуге 10,15-2 метр, ер балалардың костюміне 8,7 метр мата жұмсалды. Барлығы неше метр мата жұмсалды. Оны табу үшін қыз балаларға тігуге жұмсалған мата мен ер балаларға киім тігуге жұмсалған матаның өлшемдерін қосамыз, иә, жұмсалған өлшемдерді. Сонда 10,15-2'ге қосамыз 8,7'ні. Екеуді аттас өлшемдер метрмен алынған. Сондықтан қоса береміз. Бүтінге бүтінді қосам 18 бүтін болады. Бөлшек бөліктерін ортақ бөлімге келтіремін. 15 10-ға бөлінбейді. Ондай болса 15-тің еселігі. 15-ке 15-ті қосқанда 30. 30 10-ға бөлінеді. Енші ортақ бөлім 30 болады. 30-ды 15-ке бөлген кезде 2. 30-ды 10-ға бөлген кезде 3. Нәжден 4, нәжден 21. 4 пен 21-дің қосындысы 25 болады. Тең. 25 пен 32-ін 5-ке қысқартам. 25-ті 5-ке бөлгенде 5. 30-ды 5-ке бөлген кезде 6. Сонда 18 бүтін 6-дан 5 метр мата жұмсалған болады. Сосын әжеге соның жауабына жазамын. Барлығы 18 бүтін 6-дан 5 метр мата жұмсалды. Енді келесі есепті қарайық. Нөмірі 462. Бірінші егістіктен 13,9-дан 5, екіншісінен оған қарағанда 11,6-дан 1 тонна артық бидай жиналды. Екі егістіктен барлығы неше тонна бидай жиналды? Сонда бірінші егістіктен 13,9-дан 5, тонна қосу. Екіншісі оған қарағанда дейді, яғни мына біріншісіне қарағанда 11,6-дан 1 тонна артық дейді. Сонда екіншісі ол мынаған қарағанда болғанда осыған қосындысы 13,9-дан 5-ке 11,6-дан 1-дің. Бұл жақшаның ішінде тұрған өрнек. Бұл екінші егістіктен жиналған бидайдың салмағы қанша тонна жиналғанын көрсетеді. Енді сұрақ. Екі егістіктен барлығы неше тонна бидай жиналды дейді. Соны табу үшін біз екеуін қосып тұрмыз. Мынау бірінші егістіктен шыққан, мынау екінші егістіктен шыққан. Енді қосындысын табайық. Бірыңғай қосу тұрғандықтан, біз бірден алып қоса берсек болады. Мына жерде жақшаға мән бермей. Сонда 13-ке 13 26, 26-ға 11 37 бүтін. Ортақ бөлімге келтіреміз. Үлкені 9, ол 6-ға бөлінбегендіктен 9-дың еселігін аламыз. 9-ға 9-ды қоссақ 18, 18 6-ға бөлінеді. Олай болатын болса, ортақ бөлім бізде 18 болады. 18-ді 9-ға бөлген кезде 2, 18-ді 9-ға бөлген кезде 2, 18-ді 6-ға бөлген кезде 3 болады. Сонымен мына жерде 10, мына жерден 10 20, мына жерден 3 23 болады. Бөлшек бөлігін қарасақ, бұрыс бөлшек шығып тұр. Бүтін бөлігін айырамыз. 23-тің ішінде 18 бір рет кездеседі. Ендеше 37-ге 1-ді қосамын. 38 бүтін болады. Бөлімі 18 қалады. 23-тен 18-ді алып салғанда 5. Яғни есептің жауабы 2 егістіктен
38 bütün 18'den 5 tonna bidey jinaldı. Bu şahide ekin. Kilisi sip tarik. Kilisi sip nömeri 463. Kosundanın mənim tabınlar neydi? Nömeri 463. Birinci tapsırması. 4 bütün 5 ten 3. Kosulğan 2 bütün 7 den 5. Kosulğan 5 bütün 35 den 9. Ten. Osunda 3 aralas sandı kosu gerek. Bütün bölüklerin kosamız 4'ke 2'ni 6. 6'a 5'ni kossak 11. Yani 11 bütün ortak bölümge keltiremiz. Bölümlerin ülkeni 35, 5'ke de 7'ke de bölünet. Onday bolsa ortak bölüm osu 35 boladı. 35'ti 5'ke bölsek 7, mana jerde 9'lagıç köbeytkiş 7 boladı. 37'ye bölgende 5, onda mana jerde 9'lagıç köbeytkiş 5 boladı. 35'ti 35'ke bölgende 1, mana jerde 9'lagıç köbeytkiş 1'di jazbay koysak da boladı. 2'nin köbeytkisi 21, 2'nin köbeytkisi 25. 21'ge 25'ti kossam 46. 19'lı kossam 55 degen şağıdı. O şerde mına bölçek bölügün karap otsak 55 pen 35 2 5-ke qısqaradı. 5-ke qısqartamın. 35-ti 5-ke bölgende 7, 55-ti 5-ke bölgende 11. Teng. Mına 11-dің ішінде 7 бірлет кездеседі. Мына бұрыс бөлшек болады ғой, қазір 7-тен 11 деген. Бүтін бөлігін айырып аламыз. 1 bütün bulada, onu buna 11'e kossam, 12 bütün bulada. Bölümü 7. Bundan bütün bölümünü ayırıp aldık. Endişe 11'den bölümü 7'ni azaytamız. Sonda 4 kaladı. Neticesi 12 bütün 7'den 4 kaladı eken. Ekinşi tapsırmasını qarayıq. 1 bütün 3'ten 2. Kosulğan 6 bütün 15'ten 4. Kosulğan 8 bütün 45'ten 17. Teng. Bütün bölüklerin kosamız. 2 7 mına men 15 bütün bolada. Ortak bölümge keltiremiz. 45 3'ke de 15'ke de bölünetin bolğandan ortak bölüm 45. 45 3'ke bölgen kezde 15 bolada. 45'ti 15'ke bölgen kezde 3 boladı. Nerede 45 turğandıktan eşqanday toqtawış köbeytkiş bermeymiz. Bergen günün özünde ol 1 boladı. 1'de 17'ke köbeytkende 17 3 şanı. Endi 2'ni 15'ke köbeytsek 30, 4 pen 3'tin köbeytinsi 12, 30'a 12'ni qosqanda 42, oğan 17'ni qossaq 59 boladı. Bölşek bölügü burus. Enşe bütün bölügün ayıramız. 59'ın içinde 45 birlet kezdesede. Sonuqtan 1 bütün dair bulamızda. Alında 15 bütünge qosıp 16 bütün bulamız. Bölümü 45 jazıladı. Sosun 59'dan 45 alıp sağında alımında 14 kaladı. Neticesi 16 bütün 45'ten 14 kaladı. Енді үшінші тапсырмасын қарайық. 8 бүтін 40-тан 3. 12 бүтін 20-дан 11. Қосылған 6 бүтін 80-ден 7. Тең. Бүтін бөліктерін қосамыз. 20, мына мен 26.
Ortak bölümge keltiremiz. Bölümünün ülkeni 80, 40'a da 20'a da bölünedi. Ortak bölüm 80. 80'de 40'a bölgende 2. 20'a bölgende 4. 84, 80, 82 birdey. Birde birmeye kısıqtı oldu. 2'nin kubedisi 6, nerede 44, kosuntısı 50, namin 57 oldu. Sonda neticesi 26 bütün 80'nin 57 olup çıktı. 4'nji tapsırmasın qara. 5 bütün 20'dan 7. 20 bütün 15'ten 4. 12 bütün 60'tan 11. 1. Bütün bölüklerin kosağımız 32, namen 37 bütün buladı. Ortak bölümge keltirem. 60, 20'a da 15'ke de bölünedi. Ortak bölüm 60. 60'ta 20'a bölgende 3. 60'ta 15'ke bölgende 4 buladı. Nazige 1 60-60'a bölgende yazbay qoysaq boladı. 21 16 qosunusu 37, oğan 11-ni qosqanda 48 boladı. Ben 62 qısqaradı. 2-ün 12-ге qısqartsam mana yerde 4 qaladı. Bu yerde 5 kaladı 60'da 12 bölgende. Sonda neticesi 37 bütün 5'ten 4 keten buladı eken. Şimdi kelesi 5'nji tapsırmasın qarayıq. 5 bütün 5'ten 2 qosılğan 19 bütün 10'dan 9. 4 bütün 50'den 33. Ten. Kosamız 24, oğan 4'te 28. 28 bütün. Ülkeni 50, oğanda da 5'ke de bölünedi. Ortak bölüm 50. 50'de 5'ke bölgende 10, 50'de 10'a bölgende 5. Dajde 20, 45, 65, 65'ke 33, 98 bölgede. Ben 52'u kıskaradı. 2'un 2'ye kıskartatın bolsaq. 50'de 2'ye bölgende 25, 98'de 2'ye bölgende 49 degen san aladı. Da burs bölşek, bütün bölügün ayırbalam, 49'ın içinde 25 birlet kezisedi, onda 1 bütün de ayırbalam da 28'ye kosup 29 bütün kılamın. Bölümü 25 yazıladı, sosun 49'dan 25 taltasında alımında 24 kaladı. Neticesi 29 bütün 25'ten 24 buldu. 6-nji tapsırması 31 bütün 9'dan 7 kosılgan 4 bütün 27'den 11 kosılgan 35 bütün 54'ten 43. Bütün bölüklerin kosamız 2'nin kosunsa 66, oğan 4'ti kosqanda 70 boladı. 70 bütün 54 9'a bölsek 6, 54'ti 27'ye bölsek 2, onda bolsa ortak bölüm 54. Nejde 9'a bölgende 6 dedik, 27'ye bölgende 2 dedik, nejde 1 jazbay qoysaq boladı. 2'nin kubedisi 42, na 2'nin kubedisi 22. 42'ye 22'ni qosqanda 64. Oğan 43'ni qosqanda 107 boladı.
Lajdin burs bölşek bütün bölügün ayıramız. 107'nin 54 107'nin içinde bir let kezisedi. Endişe bir bütün de ayırbalamız da 72'ye kosup 71 bütün kılamız. Bölüm 54 kaladı. Sosun 107'den 54 alıp tastağında alımında 53 kaladı. Neticesi 71 bütün 54'ten 53 bulup çıkadı eken. Келесі есеп номер 464. Қосуды орындаңдар дейін. Бірінші тапсырмасы. 3 бүтін 175'ten 161 қосылған Жақшаның ішінде 53 бүтін 25'ten 13 қосылған 18 бүтін 35'ten 34 тең. Бірыңғай қосу тұрғандықтан бірден қосуды орындай берсек болады, иә? Емесе жақшаның ішіндегі екеуін қосып алып, шыққан санды мына мен қоссақ та болады. Мейлі жақшаның ішіндегі екеуін қосып алайық, жақшаның ішінде тұрғандықтан. Екеуінен ортақ бөлім шығаратын болсақ, екеуі де 5-ке бөлінеді. Мына санды 5-ке бөлгенде 5, мына санды 5-ке бөлгенде 7. Яғни мына жаққа 7 деген толықтауыш көбейткіш көбейтіледі, мына жаққа 5 деген толықтауыш көбейткіш көбейтіледі. Сонда бірінші қосылғыштың өзін жазып қояйық. 3 бүтін 175'ten 161 қосылған. Жақшаның ішінде 2-ні қосатын болсам 53-ке 18 71 бүтін болады. Ортақ бөлім. Мына 2-ні көбейтсе 25 15 175. Ортақ бөлім 175 болады. Мына 2-ні көбейтсе де 35 14 ойдағыш пен 17 175. Енді мына жерден былайынан көбейткен кезде 21 7, 91. Нәрден көбейткен кезде 20, 15, ойдағы 2 мен 17. Екеуінің қосындысы 1, 16, 1, ойдағы мен 2. 261. Осылай шықты. Енді осы жерден мына екінші бөлшектен, екінші қосылғыштан мынадан бүтін бөлікті айырып барып, мынаған қоссақ та болады. Мынаны, яғни араласқанға келтіріп, мынаны бөлшек бөлігі жай бөлшек қой. Яғни осыдан қосуды орындап, ең соңғы нәтижесінен бүтін бөлігін айырсақ та болады. Нәтижеден бүтін бөлігін айырып жіберейік біз. 261-тің ішінде 175 бір рет кездеседі. Сондықтан бірінші қосылғыштың өзін жазып қоямын. 175-тен 161 қосу. Бір рет кездесетін болғандықтан бір бүтінді айырып аламын да, мына 71-ге қосып 72 бүтін қалдырамын. Бөлімі 175 қалады. 261-тен 175-ті алып тастаймын. Нанын бірін берем, 11-ден 5 аламын 6. Нанын бірі кетті 5. Нанын бірін берем, 15-ден 7 аламын 8. Нәжде 1 қалды, 1-ден 1 дағында 0. Енді әр қарай осы жерден әр қарай қосуды орындаймын. 3-ке 72-ні қосамын 75 бүтін болады. Бөлімдері 1-дей, бөлімі сақталып қалады 175. 161-ге 86-ні қосамын. 1-ге 6-ны 7,
6 мен 8-дің қосындысы 14 бір ойда. Бір ойдағы бірді қосқанда 2. Мына жерден де бүтін бөлігін айырамыз. Бұрыс бөлшек тұр. 175 247-нің ішінде бір рет кездеседі. Ендеше бір бүтінді айырып аламын да 75-ке қосып 76 бүтін қыламын. Бөлімі 175. Бұдан 175-ті алған кезде 7-ден 5 алғанда 2, данын бірін берген кезде 14, 14-тен 7 алғанда 7. Нәтижесі 1, 1-ден 1 алғанда 0. Нәтижесі 76 бүтін 175-тен 72 болып шықты сонда. Енді екінші тапсырмасын қарайық. Тоғыз бүтін 25'ten 21 kosu 30 bütün 15'ten 4 kosu 18 bütün 75'ten 64 birden kosu doğruna verik. Мына екеуінің қосындысы 48, оған 9 қосқанда 57. 57 бүтін. Ортақ бөлімге келтіреміз. Үлкені 75, 25-ке бөлінеді 3, 15-ке бөлінеді 5. Ортақ бөлім 75 болады. 25-ке бөлгенде 3 болса, мына жерде толықтауыш көбейткіші 3, 15-ке бөлгенде 5 болса, мына жерде толықтауыш көбейткіші 5, мына жерде толықтауыш көбейткіші 1. Өйткені 75 өзі тұр. Сонымен екеуін көбейтсек 63, нәжден 20, 83, 83-ке 64-ті қосқан кезде 147 болады. Нәжден цифрларының қосындысы 12, нан цифрларының қосындысы 12, екеуі де 3-ке бөлінеді. Нан 3-ке бөлсек 25, нан 3-ке бөлсек 49 болу керек. 75-ті 3-ке бөлгенде 25. 147-ні 3-ке бөлген кезде 14-ті 3-ке бөлген кезде 4-тен берем. 4 жерде 3 12, 14-тен 12-ні алғанда 2. Жанына 7 түседі 27, 27-ні 3-ке бөлгенде 9. Енді 25-тен 49 деген бұрыс бөлшек, бүтін бөлігін айырамыз. 49-ның ішінде 25 бір рет кездеседі. Енді бір бүтінді айырып аламын да мынаған қосам, сөйтіп 58 бүтін болады. Нәжде 25-тен дадан 25-ті алып сағанда 24 қалады. Үшінші тапсырмасын қарайық. 78 бүтін 48-ден 37 қосылған 39 бүтін 24-тен 23 қосылған 14 бүтін 16-дан 15 тең. Бүтін бөліктерін қосайық. 78-ге 14, 80, 92, 92-ге 39. Нан 8-ін қосып жүрсем 100, 31 қалады, 131 сонда. 131 бүтін, ортақ бөлімге келтіреміз. 48, 24-ке бөлінеді 2, 48, 16-ға бөлінеді 3, ондай болса ортақ бөлім 48, 24-ке бөлгенде 2, 16-ға бөлгенде 3 дедік. Мына екеуінің көбейтінісі 46, мына екеуінің көбейтінісі 45. 46 мен 45-тің қосындысы 91. 91-ге 37-ні қоссам, так, мынадан 9-ын апарып қоссам 91-ге 100, мына жерде 29, 129 болады. Тең. Мына жерде 12, мына жерде 12 цифрлардың қосындысы. Енші бұлар қысқарады.
3'ке бөлген кезде мына жерде 16 қалады, мына жерде 41 қалады. Енді 16'тан 41 дегеннің өзі бір бөлшек, бүтін бөлігін айырып жіберу керек бұның. Sonunda 41'ın içinde 16 2 ret kezdeseydi. Endişe 2 bütün dair olam da mınağın kosam, sonunda 133 bütün buladı. Bölüm 16 kaladı. 16'ın 2'ye kubitsem 32, 32'ni 41'den alıp tasasam 9 degen san alıp. 133 bütün 16'dan 9 degen san şıgadı eken. Yine 4'üncü tapsırmasın qarayıq. 304 bütün 80'den 59 kosılgan jakşanın içinde 99 bütün 40'tan 21 kosılgan 14 bütün 160'tan 127 тең бүтін бөліктерін қосып шығайық. Так, мынаға мынаның біреуін қосып жерсем 100. Оны мынаған әкеп қоссам 104. Мынаның біреуін қосып жерген болатын алдында мынаға, иә? Мәжде 13. 304-ке 13-ті қосқанда 317 болады. А, мынаным 100 болды, мынаным 404 болады екен ғой. 417 болады онда. Ortak bölüm 160 80'ye de 40'a da bölünür. Ortak bölüm 160. 80'ye bölgende 2. 160'ı 40'a bölgende 4. Dajige 160 turganlıktan 1 yazılı kerek, jazbay qoysak da bolar. Dajiden 84, dajiden tak 18, 10 118. 118'ge 84. 198 оған 4 202. 202-ге 127. Екісін әкеп қосып жіберсек 129 оған 229. Бұрыс бөлшек бүтін бөлігін айырамыз. 162-ге көрсек 320 надан аз болып тұр, иә? Сонда мынаның ішінде 162 рет кездеседі. Ендеше 2 бүтін дайыр боламыз, алдындағысына қосамыз, сонда 419 бүтін 160-тан 2-ге өткенде 320, мынадан соны алып тастасақ 9 қалады. Нәтижесі 419 бүтін 160-тан 9 болып шығады екен. Так, достар, біз осымен өзіміздің кезек сабағымызды аяқтайық. Келесі сабақта кездескенше аман сау болып тұрыңыздар.